Барлықтарыңызға сәлем достар, сіздермен Биби Айша. Сіздерге бүгін блинчик картоппен жасалудың рецептін ұсынамын. Бізге керекті 6 штук жұмыртқа, 2 қасық қант, жарты чайный ложка тұз, сүт 400 грамм, су 500 грамм, 2 шай қасық сұйық май қажет болады. 300 грамм қопсытқыш 1 чайный ложка. Ол үшін бірінші бос ыдысқа жұмыртқаны саламыз. 1-2 минуттай араластырамыз. Венчиктің көмегімен араластырамыз. Оның үстіне қантымызды саламыз да тағы араластырып аламыз. Тұзды саламыз, араластырамыз. Оның үстіне сүтімізді құйып, сұйық майды қосып, үстіне суды құямыз. Ұнды бөліп саламыз. Ұнды салып араластырамыз. Ішінде түйірі қалып кетпес үшін барлығын жақсылап араластырамыз. Осылай араластырамыз венчиктің көмегімен. Миксер қолдансаңыздар да болады. Ең соңында қопсытқышты салып, мен көз мөлшерімен салдым, 1 чайный ложка салсаңыздар болады. Барлығын араластырып, минутқа қойып қоямыз. Осылай әдемі болады. Оны 10 минутқа қойып қоямыз. Енді ішіне салмасын дайындаймыз. Ол үшін бізге картопты аршып аламыз. Оны осылай тураймыз, барлығын турап аламыз. Үстіне суды құямыз. Суды батқанша құямыз картопты. Мен көз мөлшерімен тұз салдым. Оны газға отқа қоямыз. Одан соң пиязды алып, оны да аршып турап аламыз. Көбек қылып тураймыз.
Оны да турап алған соң газға шайотта табаға сұйық май құйып, пиязды салып қуырамыз. Үстіне тұзды саламыз. Көз мөлшерінде тұз салдым мен. Оған дейін блинчигіміздің сұйық қамырын осылай араластырып қоямыз. Егерде қамыр қою болса, кішкене су қосасыздар, егер сұйық болса, кішкене ұн қосып араластырсаңыздар болады. Міне оған дейін пиязымыз сап-сары түске боялды. Енді картобымызды осылай суын төгіп тастап, езіп аламыз ожаудың көмегімен. Езіп алған соң оның үстіне дайын болған пиязымызды саламыз. Үстіне қара бұрышты салып, барлығын араластырып аламыз. Осылай барлығын араластырамыз. Енді табамызға отқа қойып, табамызды кішкене сұйық май жағып, алып блинчигімізді құямыз. Беті осылай тесік-тесік болып шығады. Сол кезде келесі бетіне ауыстырамыз. Міне осылай жасай береміз. Барлық блинчигімізді осылай дайындап аламыз. Міне өте әдемі болып шығып жатыр барлығы. Әдемі болып шығып жатыр. Барлығы дайын болды. Енді блинчикті ашып, ортасына дайындалған картобымызды салып, салмамызды екі шетін жабамыз. Жапқаннан кейін бұлай ораймыз. Осылай орап аламыз. Міне осылай әдемі болып шығады. Дәмі енді күшті болды. Сіздер де жасап көріңіздер. Ас болсын. Егер менің рецептім ұнаса, маған жазылып кетуді ұмытпаңыздар. Қоңыраушаны басып қойыңыздар келесі видеоны көру үшін. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.